13 күннен бері аштық жариялап жатқан банк борышкерлеріне осы күнге дейін бірде-бір шенеунік келмеген. Олардың көпшілігі үйсіз қалғандар немесе далада қалудың сәлақ алдында тұр. Қоғам белсендісі Зәуреш Батталова бастаған құқық қорғаушылар әйелінің үйінде тұратын қала әкімі Есімовке үндеу тастады. Я всегда говорю, а кем? Неге қала әкімі төбе көрсетпейді? Кез келген шахар, елді мекеннің басшысы әрбір иесіз ит пен иесіз мысық үшін жауапты. Себебі оған өзі басқарып отырған территорияның жауапкершілігі жүктелген. За эту административно-территориальную ответственность. Қоғам белсенділерінің айтуынша, сонша күннен бері нәр татпағандардың әлі құрып, денсаулықтары сыр беруде. Өңірлерден келгендердің бала-шағасы мектепке де бармай қараусыз қалған. Дело в том, что в нашу организацию. Ашты жариялаған Айгүл Үсейінова мен оның әпкесінің 4 бірдей баласы бар. Олардың екеуі мүгедек. Ол осы жақта, ал балаларына бас сөз болатын ешкім жоқ. Білім және ғылым министрлігі қайда қарап отыр? Они находятся под одной крышей. Енді Баталова бастаған топ банкке берешектердің несие шарттарын қайта қарау үшін арнайы комиссия құрмақшы. Оған саяси партия, қоғамдық ұйым өкілдері мен журналистерді, парламент депутаттарының қатысуын сұрайды. Комиссияның негізгі мақсаты елдегі несие беру шарттарын қайта қарау және оның елге ашық болуына қол жеткізу. Ал әзірге қарсылық шарасына қатысушылардың өкілдері президент әкімшілігімен кездесуге Астанаға аттанып кетті.